Ақтөбедегі мектептің бірінде жантүршігерлік оқиға болды. Биылғы 29 наурызда мектеп директорына бірінші сынып оқушысының ата-анасы шағымданып, жоғары сынып оқушыларынан 7 жасар баласының зәбір көргендігін жеткізген. Екі күн өткеннен соң баланың ата-анасы қалалық полиция бөліміне арыз түсірген. 21 жылдың 31 наурызында баланың анасы Ақтөбе қаласындағы нөмір 3-ші полиция бөліміне арызданған. Ол арызында жоғары класс оқушылары баласына азғындық әрекет жасағандығы жөнінде баяндаған. Мектеп әкімшілігі бұл туралы полиция бөлімінде ғана естиді. Сонымен қатар полиция бөліміне шақырылған педагогтардың барлығы құпиялықты сақтайтындығы жөніндегі қолхатын берді. Арыз бойынша кәмелетке толмаған балаға қатысты сексуалды сипаттағы зорлық әрекет фактісі мен қылмыстық іс тіркеліп, сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Алғашқы сараптаманың қорытындысы бойынша зорлық фактісі анықталған жоқ. Кейін баланың ауру тарихы бойынша қосымша сот медициналық сараптама тағайындалып, бүгінгі күнге дейін жүргізілуде. Қазіргі таңда аталған мектептің 3 оқушысы күдікті ретінде тергеуге алынды. Баланың ата-анасы жеке психологқа жүгінетіндігін алға тартып, мектеп психологының қызметінен бас тартқан. Ата-анасы облыстық білім басқармасы басшысының жеке қабылдауында болып, өз өтінішін жеткізген. Тергеу амалы жалғасып жатыр. Қылмыстық іс дәлелденген жағдайда мектеп әкімшілігіне қатысты шара қолданылады. Мәселе облыс әкімінің тікелей бақылауында.